Ақшың сауда орталығындағы өртті тергеу әлі де жалғасуда. Оның себебі әлі анықталып жатыр. Қазір кәсіпкерлерді қолдау үшін қор құру жұмыстары жүргізілуде. Жақында өткен кезектен тыс облыстық мәслихат сессиясында Ақшың корпорациясының президенті, облыстық мәслихат депутаты Марат Құрманбай зардап шеккендерге қаржылай көмек көрсету үшін қор ашылатынын айтты. Кәсіпкерлер мен бейжай қарамайтын азаматтарды тартуға жәрдемдесу үшін депутаттарға ұсыныс айтты. Әріптесін облыстық мәслихат депутаты Риза Молдашева да қолдады. Зардап шеккендер арнап қор ашылып жатыр. Сол қорға байланысты біз бір депутаттар өзіміздің бар екенімізді сайлаушыларымызға жанашырлығымызды көрсетіп обращение жасасақ, бірінші жаңағы тиісті органдарға осы мәселені тездету туралы және қалай болғанда да мені тәртешілай көрме әрбір өтуін комиссияның құрамына тәуелсіз бақылаушыны кіргізу туралы ұсынысымызды бір содан кейін ақпарат құралдары арқылы халыққа кәсіпкерлерге мүмкіндігі бар адамдарға осы қорға өзгерістерін қосып тығырықтан шығуға біздің сайлаушыларымызды алып шығуға көмек көрсетіңіздер деген бір ұсыныс айтсақ деген менің ұсынысым бар. Қор ерікті жарналар негізінде азаматтар құрған коммерциялық емес ұйым. Оны құру барысында қоғамда түрлі пікірлер болады. И с точки зрения закона создание фонда заң тұрғысынан қарасақ қор құру заңсыз емес, кез келген адам қор құра алады. Алайда мен осындай қордың құрылуына қарсымын, себебі мен де кәсіпкермін. Қор құру арқылы осындай жолмен біз жұмыс істеуден қаламыз. Қандай да бір қиын жағдай туып қалатын болса, осы қордан көмек сұрауға дайын тұратын боламыз. Ақшың сауда орталығындағы жағдай бұл біздің өңірдегі сауда саласында тіркелген ең ірі өрт. Оның ауданы 7000 шаршы метрді құрады. Бұл бүкіл ғимараттың 80%-нан асады. Ну, это видите, новые строительные материалы, в общем-то. Бұл құрылыс материалдары кейіннен шыққан. Менің білуімше, іс жүзінде егер құрылыс материалдарына жанбайды деген таңба қойылса да, олар бәрібір жоғары температурада жанып кетеді. Температура жоғары кезде тауарлардың жанып кетуі жоғары. Сондықтан әрине өрт кезінде металл да, кірпіш те, тіпті пластик пен алюминий де жанып кетеді. Я бұның бәрі жеңіл материалдар, олардың құрылымдары жеңіл. Бірақ байқап қарасақ, қазіргі ғимараттардың бәрі осындай материалдардан салынып жатады. Бұл жалпы қауіпсіздік шаралары мен өрт қауіпсіздігіне қатысты шараларды қарастыруға өте үлкен себеп болар деп ойлаймын. Тергеу әлі де жалғасуда, оның қашанға дейін жалғасатыны белгісіз. Алайда бір себебі ретінде қасақана от қою туралы айтылады. Бұл сұраққа төтенше жағдайлар министрі былай деп жауап берген. Бұл мүмкін емес, өздеріңіз түсінесіздер. Өрт тұтанғаннан кейін 20 минуттан соң ғана өртке қарсы күрес қызметі шақырылған. Күзетшілер өздері өшірмек болған. Негізі өртке қарсы күрес қызметін бірден шақыру керек еді. Министр сонымен қатар өртті сөндіруге базардағы тауарлардың көптігі де кедергі келтірген мәлімдеген. Жұлдыз Аймарат қызы, Талшын Шәкіртхан, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.